Удаманияга шалдыккандар саны коомдо артып келет. Кумар оюнунун салдарынан айрандай үйүп отурган отбасылардын шыркы да бузулуп жатır. Бул тәбедиликтен кутулуу да оңой эмес. Мәселен, бурун кумар оюн десе, казино немесе оюн автоматтары ойго келетин. Ал азыр үйдөн чыгуудун кажети болмой калды. Интернетке кошулуп турган компьютер немесе колда смартфон болса болгону. Ал мындай дерттен калай кутулууга болот? Нуртас Кайролдаев билип кайтты. Қазіргі таңда елде 3000-нан астам түрлі спорттық ойындарға бәстігі мүмкіндік беретін кеңсе тіркелген. Өткен жылдың қараша айында Қазақстанның ойын бизнесіндегі қызмет көлемі 2 есеге артып, 500 миллиард теңгеден асқан. Қоғам дертіне айналған індеттің алдын алу мақсатында шығыстағы мемлекеттік қызмет істері агенттігі мемлекеттік қызметшілер арасында лудомания белгілерін анықтау мен оның зардаптарын түсіндіру үшін семинар-тренинг өткізді. Бұл семинардың негізгі мақсаты қазір осы мемлекеттік қызмет саласындағы мемлекет қызметшілерінің әдеп кодексіне жуық арада енгізілген өзгерістерге байланысты болды. Себебі мемлекет басшысының жарлығымен мына ойын құмарлық мәселелерінде, яғни азарттық ойындарды, ойын сауық бажетінде мекемелерді мемлекет қызметшілерге баруды шектеу мәселесінде, яғни ол жерге бару мәселесін әдеп нормасын бұзушылық деп таны бойынша норма енгізілді. Лудомания жас талғанмайды. Құмар ойыны бір қарағанда жаныңызға, тәніңізге қасерін тигізбейтіндей көрінеді алғашында. Алайда санаңызды улап, бүтіндей бір отбасының шаңырағын шайқалтуға қауқары жетеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл ойынды түрлі психикалық ауруға әкеп соқтыратын мәлімдеп, аса қауіпті сырқат қатарына енгізіп те қойған. Сондықтан осындай семинарды өткізудің маңызы зор. Қазір шынымен де ол қоғамның дерті болып тұр. Бір үлкен бір мәселесі ол жасарып келе жатыр жасы, жастар жұмыс істейді. Я бала кезде мысалы, және игромания деп атсақ, лудоманияның ерекшелігі, ставка, азарт деген сөз қосуға болады. Содан шығып отырып, және есейген бала, ол уже өзінің қаражатын, еңбек ақысын, ары қарай уже әке-шешесінен әлде отбасына жыра бастайды да, мына ойынға сала бастайды. Ары қарай не кетеді? Ол және лудоманияның бір проблемасы ол кешенді ауру. Ары қарай ол ішіп кетуі мүмкін, әлде және бір шегіп кету, суицид деп айтамыз, басқаларды өлтіру, ақша тонау, сондай жағдайларға апарып жатады. Мемлекеттік қызметшілер жағы мұндай семинарды жиірек өткізу керек дейді. Сонда ғана ауырып еміздемей ауырмаудың жолын қарастыратындардың қатары артады. Енді ең алдымен айтарымды мынандай, осындай семинарды жиі өткізілсе деп сондай бір не бар. Осы семинарда мысалы бізге өте пайдалы семинар. Біз көп нәрсені жаңа біліп отырмыз. Мысалы біз енді осындай нәрселерді қалай анықтау керек, қалай оны көруге болады. Мысалы лудомандар біздің арамызда да бар шығар, мен мысалы оларды қалай анықтау керек екенін енді естіп отырмын. Десе де түрлі спорттық бәсекеге бәстігіп, лотерея билетін сатып алып жүргендердің барлығы лудоман деп дөп басып айтуға болмайды. Бірақ кез келген сәтте өзін тоқтата алмай құмар ойынның арбауына түсіп кетудің соңы дертке ұласуы мүмкін екенін ұмытпаған жөн. Нұртас Қарылдаев, Жақсылық Серікбек, Алтай Ақпарат.